Баршаңызға сәлем достар. Бүгін біз сіздермен ерекше дәмді, өте жұмсақ, лүпілдеп тұратын синнабон булочкилерін бірге дайындаймыз. Ең дәмді булочкилердің бірі қайсы десе осы дерем. Бетінде кремі бар, ішінде корицасы бар. Пісіріп жатқанда иісі деген бүкіл бөлмені алды ғой. Олай болса бастаймыз. Ең алдымен ыдысымызға сүтімізді жылытып құямыз. Содан соң үстіне қантымызды саламыз. Сүттің температурасын қолыңызбен тексеруді ұмытып кетпеңіз. Және үстіне 1 шай қасық дрожжымызды салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Содан кейін дәміне қарай тұзымызды саламыз және де сары майды ертіп саламыз. Достар, сары майды ерткен кезде бірден ыстық күйінде құйып жібермеңіздер, себебі біздің дрожжымыз көтерілмей қалуы мүмкін. Сәл суығанша күтіп барып құйып, тағы да жақсылап араластырып, үстіне 1 жұмыртқамызды жарып, барлық массамызды араластырып аламыз да ұнымызды қосамыз. Ұнды міндетті түрде електен өткізгендеріңіз дұрыс. Ұнымыздың барлығын өткізіп дайындап алдық. Енді осының барлығын жақсылап араластырамыз. Менде қолға әбден жабысатын өте былжырақ қамыр пайда болды. Сол себепті мен тағы да үстіне ұн қостым. Достар, сіздерге описанияға нақты мөлшерін жазып қалдырамын. Алайда сіздердің ұндарыңыздың тығыздығына байланысты плюс-минус 50 грамм ұн ойнайды. Сондықтан да ұнды салған кезде өздеріңіз бақылап тұрасыздар. Міне, бізде осындай жұмсақ қамыр шығуы тиісті. Енді осы қамырымыздың бетін пищевая пленкамен жабамыз. Және бетін жауып, жылы жерде 2 сағат уақытқа қалдырамыз. 2 сағат уақыт өткен соң біздің нанымыз көтеріліп, жұп-жұмсақ, әдемі болып дайын тұрады. Енді қамырымызды самыз. Азғана үстелдің үстіне ұн сеуіп, қамырды барынша 4 бұрышты етіп жаюға тырысыңыздар. Себебі біз бұл қамырды қазір рулет секілді орайтын боламыз. Сол себепті барынша 4 бұрыш етіп қамырды жайып аласыздар. Қамырдың қалыңдығы шамамен 1-1,5 сантиметрдей болуы тиісті. Мінекей, бұл жерде біз қант пен корицаны өлшеп алып, жақсылап араластырып дайындадық. Және осы сып қойған қамырымыздың үстіне бөлме температурасында тұрған жұп-жұмсақ сары майды жағып шықтық. Егер сіздердің сары майларыңыз қатты болса, ерітіп, сұйық күйінде де жаға берсеңіздер болады. Енді осы қамырдың үстіне жаңағы қант пен корицаны барлық жеріне тигізетіндей етіп салып шығамыз, сеуіп, және дәл видеодағыдай рулет секілді ораймыз. Неге орап болған соң мен өзіме осылай біркелкі болып шығу үшін белгілеп алдым. Енді кәдімгі жіптің көмегімен қамырымызды бірдей бөліктерге бөліп шығамыз. Жіппен бөлуге кеңес беремін, себебі қамырыңыз ешқандай да майыспай, әдемі біркелкі күйде осылай тез бөлінетін болады. Енді қамырдың бетін жауып 15 минутқа уақытқа қалдырамыз. Оған дейін біз бетіндегі помадкасын дайындаймыз. Ол үшін творожный сырға бөлме температурасындағы жұмсақ сары майды және қант ұнтағын салып, барлығын жақсылап араластырып дайындап аламыз. Және біздің булочкамыз 180 градус қызып тұрған пеште 30 минут ішінде пісіп шығады. Мінекей, ыстық күйінде де өте жұмсақ болып шықты. Және бірден осылай ыстық күйінде жаңағы біздің дайындап қойған помадкамызды беттеріне барлығын жеткізіп жағып шығамыз. Мен сіздерге қалдырған описаниядағы мөлшермен осы 12 булочкиге барлығына жетіп шығады. Осымен біздің синнабондар дайын. Астарыңыз дәмді болсын.